Дулат Исабековтың «Қара шаңырақ» әңгімесі. Шөмішбай қарт орнынан тұрып, дәретін алды. Намазын оқып болып, үйден Қозы көш жетегі Қуандыққа беттеді. Шелекте ақ торламалы мәтінен үзіліп, арық ішінде домаланып жатыр екен. 5-6 басып алдыны ит жеп, жегенімен қоймай, Пайкелді шошқа аунағандай майқамдап тастырыпты. Қарт күйіп кетті. Ит жесін деп еккем ғой бұларды. Қап, шошқаның итай. Ана сүмілік есіркепке мылтық әкеп бер деп Құдайдың зарын қылғаным қашан? Мәкіл көке деп кетіп еді, мылтық әкелмек түгілі қарасында көрсетпеді ғой. Обалдағай. Ол майқамдалған пәлектерді жөндеп, ит жеп кеткен қауындарды анадайда ағып жатқан ірікқа лақтырды. Домаланған ақ торламаларды бір жерге үйіп болып, қыр басынан қылтиып көрінген күнге қарап, белбеуінің ұшымен бетінің терін сүрді. Тері басылып, денесі салқындаған соң құлақ арықтағы сылдырап ағып жатқан мөп-мөлдір мұздай сумен бетін жуды. Содан кейін Қуандық басына кеше кешкілік арқындап кеткен көк есекке тоқым салып, айылын тартты да қауын тола 2 қапты қоржын етіп алып, иесінің тым ерте әбігерге салғанына наразылық білдіргендей басын төмен салбыратып, әлі самарқау тұрған есекті «Эқа, арамат» деп су арқанның ұшымен тартып жіберді. Иесінің әлденелі ашулы екенін біле қалған әккі есек бірден сергіп, типығындаған жорғасына басып, үйренген жолдың шанын будақтата үйге тартты. Есік алдындағы үлкен шайла астында 3-4 немересі парылдап ұйықтап жатыр. Кен төсекте аунай-аунай, әрқайсысы әр тұста шашылып. Анау басы төсектің аяқ жағында қарап қалғаны үлкен баласы Жарылқаптың ортаншы ұлы, ала мысықты құшақтап ұйықтап жатқаны Мүсіркептің кенже қызы, ал бір бергі шетте жастығын аяғына жастап жатқаны ордабасындағы жиен қызы. Үлкені 6-да, кішісі 2-де. Бұлардың арасында арыстағы Есіркептің ғана баласы жоқ. Көктемде ағып кішкентайларын алып қайтпақ болғанда баласы: «Әлі тым жас қой көке, сәл буыны қайтсын. Сонан соң өзім апарып тастаймын» деп күміл жүрген. Келінде пәленде ниет білдіре қоймады. Шөмішбай қарт ызаға булығып, күйіліп кетті. «Ойбай-ай, бұл жамандарға бала не керек? Өздерінің жүрісі анау. Аттың жемін жеп, тайдың тірлігін істейді. Күні бойы екеуі екі жақта. Сөйтіп жүріп балаларын қимайтынын қайтерсің? О, жамандар күшіктер. Кеше ғана еді ғой мұрындарының тыйылғаны. Бүгін кеп бала керек боп қапты. Енді міне, осындағы 3 немересін көңілге тоқ санамай, 2 пұт ұн, 2 қап қауынды есек арбасына тиеп ап, Шөмішбай қарт арыстағы Есіркеп үйіне күн батқан бойы көтеріле бергенде шу деп жүріп кетті. Ауық-ауық ықылы деп қойып, арба үстінде үнсіз келеді. Осы иттер әке-шешеміз барау деп ойламайды ғой деймін. Әйтпесе қалайсыңдар деп сүт пісірімге келіп кетсе қайтеді шіркіндер. 1-2 қадақ қанты мен үнді шайларының мылтықтардың да керегі жоқ жүда. Өздері көрініп кетсе қайтеді. Қауын қарбыздың сас пісіп, ит жеп, ит жегеннің қалғаны шіріп жатса анау. Осылар келеді, осылар жейді, осылар рахатын көреді деп көктемнің көк өзегінде бүлінген белді бір жазбай ертеден қара кешке дейін төккен терімнің бекер болғаны ма? Келеді деп күнде тосамыз. Дарбазаны жер сықырлатса да сендердің біреулерін екен деп елен ете түсеміз. Әрқайсысы әр жақта. Сонда жұрттан асып, ел сұрап бара жатқандары да шамалы. Бірі Шымкентте, бірі Денеген заводта, бірі Сайрамда. Қыз болса Ордабасыда. Ал Есіркеп арыста. Ай, осы Есіркеп адам болса да, әупірім тәңіріммен әрен адам болды. Бешіріне оқып, 10 класс бітіремін деп жүрсе анау. Ол иттің күшігіне
оқы деп Құдайдың зарын қылып ем, тыңдамады. Кетлі күнге түсем деп қағаздарын алып, Шымкент тақиясына тар келгендей Алматы асып. О жақ мұны қайтсын. Айда жөндеп оқып кел деп қайтарды да жіберді. Конкурс дейма бірдеңесін өте алмадым деп жауып шайды тағды. Енді әні 2 жыл селтеңдеп жүріп ауылда 4 дөңгелеп құрып қалғандай арыста машина айдап жүр. Үлгере алмай қалатындай үйленіп алғанын қайтерсің? О, әжина. Енді кеп келін екеуі қабаттасып 10 класс тауыспақ. Күндіз дарымаған оқу түнде дариды ма? Деп жүр екен түге. Ал ана қаршадай баланың тірі жетім боп жүрісі анау. Әрбір қолы бос кемпірдің босағасын сағалап, Алла, үстіпте бала өсірмекте олар. Алып кетем десем қимайды тағы. Ойбай нақұрыстар. 8 ай толмаған баланың қарны ашпай ма, жаялығы былғанбай ма, жылай ішегі қатты ма, қанша айтқанмен біреудің аты біреу ғой. Өздерінің қайтып өскендерін ойласа қайтеді. Осы күйі аспаннан салбырап түсе қалдық деп жүрмекен. Арысқа тұсауға жетті. Күн жексенбі еді, балалары үйде екен. Есік алдына тоқтаған арбаны көріп, есіркеп майкасымен далаға жүгіріп шықты. Зеркүл, көкем келді, көкем деп айғайлап жіберді де әкесін құшақтай алды. Аулақ, деді Шөмішбай баласының қолын сілкеп тастады. Немене? Жас бала ұқсап. Әлі сен кірмеген бе? Есің кірмеген бе? Көке-ау, не болды? Не болғанын қайтесің? Сендер жатындар, қаннен қаперсіз. Мен жүрейін шілденің күнінде шырылдап. Бар, анау арбаны шығарып, есекті көлеңкеге байлада, үстіндегілерін түсіріп ал. Есіркеп тілге келмей лып беріп далаға шығып кетті. Әкесінің ашулы екенін түсіне қойды. Осы кезде іштен келіні де шығып, атасының жүзіне қарай алмай күлімсіреп, ұяла сәлем берді. Бәрекелді, өмірлі бол, балам. Ана немерелерің қайда? Үйде ұйықтап жатыр. Бесікте ме, жерде ме? Жоқ, деді келіні күлімсіреп. Бесік қайдан болсын? Детский кровать сатып алғанбыз, сонда жатыр. Бесік неге алмайсыңдар? Келіні сөз таппағандай мүлдіреп қалды да. Ата, үйге кіріңізші деді. Кірем, енді далада қайтады деп бедіңдер? Шөмішбай қарт етігін дәлізге шешіп тастап, есіркептің жеңіл тапочкасын аяғына сұға салды да ішке енді. Төрдегі салулы көрпеге жантая бергенде есіркепте Көке, сіз демала беріңіз, біз тамақ дайындап жіберейік. Қазан аяқта сенің жұмысың қанша? Отыр, шошандамай былай. Әңгіме айтпай мекен адам деген. Есіркеп болмас дегенде бір күлімсіреп әкесінің қасына отырды. Еттерім бар ма еді үйде? Әлде ас қатықсыз отырсыңдар ма? Бар ғой, бар. Зеркүлдің танысы ет комбинатта істейді. Содан ап тұрамыз. Ех, деді әкесі мырс етіп. Сөйтеміз де, жөн. Шөуіне де бір тоқты байлап отыр едім. Үйтіп әбіржіп қайтесіз? Деп баласы әкесінің сөзін бөліп жіберді. Онан да екеуіңізге жарата беріңіздер. Біз өз күнімізді өзіміз көреміз ғой. О, кеше деді ішінен Шөмішбай. Кеше болмасан осылай дермеді. Өз күнімізді өзіміз көреміз ғой. Мен сонда кім үшін тырбандап жүрмін? Жинаған дүниенің рахатын сендер көрмесеңдер, о дүниеге өзімен бірге ала кетемін бе? Мына малғұнның сөзін қарашай. Бұл, о, әжене. Көсіліп жатсан сирағын сыртқа шығатын, құртылдайтын ұясындай тамда отырып, өз күндерін өздері көргішақ. Кәртайғанда оқып, ояз боламын деп жүрмекен, одан да жұрт қатарлы баспана салып алмай ма түге? Ауылдағы жесір кемпірдің тұңғышбай тентегі құрлы жоқ па? Ертең күн суыта ана баланы ауыртып өлтіреді бұлар. Айтпады деме. Бірақ бұл немерелер жаз өтіп, қыс келерін ойлады дейсің бе? Әуелаймен
жүре береміз деп отыр ғой өсіп. Қыста қайтесіңдер, осы тамда отыра бермексіңдер ме? Білмеймін. Баздың директоры 2 бөлмелі үй салып берем деп жүр ғой. Ал ана баланы қайтпексіңдер? Өстіп көрінген үйге тастап кете бермексіңдер ме? Жоға, келесі 7-де балабақшаға орналастырамыз. Не дейді? Шөмішбайдың қолынан кесесі түсіп кетті. Үшеуі де үнсіз. Дастарқан үстіне төгілген күрең шай сайды қолай ағып төменде отырған Есіркептің алдындағы бір үзім нанға жетті де үйіліп ұйықтады. Маналы бері дастарқанды торылтып жүрген 3-4 қара шыбынның бірі Шөмішбайдың алдындағы төгілген шайға тұмсығын тегізіп, сәл кідірді де ат құмырсқадай жорғалап саусағына өлмеледі. Одан да көңілі толмаған соң бір ұшы тістелген қантқа қонып, іздегенін енді тапқандай қадалады. Әлгі бір әңгіме көзінде мүлде естілмеген кішкене ақсамауырынның гүжілі күшейе түсіп, Шөмішбай қарт орнынан тұрып, аспан айналып жерге түссе де тастамайтын жер сіңген көпәйкесін киді. Қалтасынан шақшасын алып, көк насыбайдың бір шымшымын тілінің астына ызалана тастап жіберді де ауызғы үйге шықты. Терісіне сыймай барады. Әкесінің шынымен кетуге жиналғанын сезген Есіркеп, қалбалақтай шығып, оны тоқтатпақ ниетімен көке деп жасқана үн қатып көріп еді, өшірін үнді деді. Шөмекен ақырып қалды. Есіркеп әкесінің тоқтатар ешқандай күш жоқ екенін білді. Ұзақ жолдан шаршап келіп, көлеңкеге жеттім бе, жетпедім бе деп құлағын салбыратып енді ғана мүлги бастаған көк есек иесінің ықы арам қатқыр деген оқыс үнінен елең етіп басын көтеріп алды. Денесін далбыратқан рахат бір тыныштық лезде ғайып болып, қас пен көздің арасында басына ноқта, мойнына қамыт түсіп, келесі бір сәтте өзіне әбден таныс болған. Өзін әбден ығыр етіп, зықын шығарған шиқылдақ арбаны ыстық күйде еріне сөйлетіп, қала сыртына қарай қиыршық жолмен аңдып бара жатты. Үйге екіндіде жетті. Дарбазаны ашып, ішке кіре бергенде 3 немересі мен кемпірі алдынан жүгіре шықты. Ай, тез қайтып қапсың ғой шалы. Күн салқындағына шықсаң қайтеді еді. Ана бала ыстықтан өлімші болды ғой. Жоғалармен ербендеме. Бала жанын қарай көр мұның. Бірдененің салқыны теген бе өзіне? Тоқтат арбанды. Баланы қаппен жауып қойған бей, мынау. Кемпірі арба үстіндегі қапшықтарды қолымен басып қалғанда, есегіне деп ала шыққан желінбей қалған бір қап жонышқыны ұстай алып ыршып түсті. Көтек, мынаусы не сау? Қотжан қайды? Қотжан деп қапты қоймаған бар. Қайда болушы еді? Қалды сонда. Сені мен мені адам деп жүр дейсің бе олар? Самаурына от сал, таңдайым кеуіп қалды. Ата, маған палавоза келдім бе, деп үлкен ұлының баласы мұрнын тартып қойды. Қайдағы паровоз саған? Өзім паровоз боп әрең жеттім. Сүрт ана мұрныңды. Өй, әкесі оңбаған ынжық неме. Шөмішбайдың ашулы екенін біліп, кемпірі де, немерелері де жым болды. Шіркіндер-ай, шынымен бермей қалғандар ма балаларын, деді Салиха іштей самаурынға от жағып жүріп. Әлде мына шал үйтпендерсіңдер, бүйтпейсіңдер деп таптай берген соң келін бірдене деп қалдым екен. Есіркеп жанның бөтен мінезі жоқ сияқты еді ғой. Қарғадай балаға анда-санда сүйрелеп жүріп ауруға шалдықтырады-ау. Өйбөй жандарым-ай, өздері келмек түгілі бір жапырақ жаман немерелеріне зар қылды-ау. Салиханың көзіне жас мөлтілдеп шыға келді де, онысын байқатпауға тырысып, онсыз да жанып келе жатқан самаурынды үргелей берді. Олар шай үстінде де тырс етпей сөйлескен жоқ. Күн батып, саны сөне бастағанда бәрі төсек салып, күндегідей далада емес үйге жатты. Кемпірі де шалы да ұйқысыз.
Балалар ұйықтап қалды ма? Деді әлден соң Шөмішбай. Иә. Иттің күшіктерін ертең үйіне апарып тастаймыз. Барсын. Керегі болса не қыл деген екенсің солар. Отырайық. Сонсын қу бас боп. Қарай көр бұларды. О, әжене. Мұрның боғын сүрте алмай жүр. Не болды, шалау? Айтсаншы жөндеп. Саған бірдеңе деді ме олар? Деді. Демесе, жексен саяқтың салқыны тиді ме дейсің бе? Өз күнімізді өзіміз көреміз дейді. Бірдеңе деген жерден ет сатып алып тұратын көрінеді. Ол аз болса, қуатты балабақшаға тапсырғалы отыр. Әне, енді сен екеуміздің оларға керегіміз жоқ. Атам өлсе қойылар, атан өлсе сойылар. Көңілі түссе келіп, көңілі түспесе, жылынай есігінен бір сығаламай жүре береді сөйтіп. О, төбә, бәрі бет-бетімен. Жас болса кеп қалды. Ауырмайсыз ба, сырқамайсыз ба деп. Сайтан емеспіз ғой түге. Осы екеуі қалай деп өздері хабар алуды да білмейді. Әсіресе мынау есіркеп. Біздің өліп қалғанымызды бірақ естісе, бүгінгі қылығы мынау. Ойбай, ақымақ-ау. Бала бақшадан кем болғанымыз ба сонда? Түнеу күні барғанымда бала бақша бала таза болады. Уақытылы ұйықтап, уақытылы тамақ жейді деп ыржындап отыр еді. Бұл ұйттың сонысы ойына екені десем, шын екен ғой. Ал екеуінің отбасының қызығын көрмей жүрістері әлгі. Мұрындарына май құйсанда адам болмас. Қойшы, қайдағыны айтпай. Жылама, неменесіне жылайсың? Қой деп араға түсіп, соларды бетімен жіберген өзінен көр. Келін, жұмсайым, аяғымды жылы суға малам, отырам деушен, отыр енді. Қатын бол. Қайт дейсің енді, мейлі де, мына немерелер өскен соң болмаса, атаның басы. Әкелері көрсетпеген жақсылықты осылар көрсетеді деп отырсың ба? Кетеді ертең. Тұсқа, шеуі, деп тұрсын сон. Әтештер шақыра бастады. Шөмішбайдың есіне қауын үсті. Ит жеп жатыр ау, мейлі ит жемесе шошқа жесін. Аударылып түсіп, теріс қарап жатты. Кемпірінің иығы бүлк. Қой деп декіген жоқ. Қой дегенмен бәрібір қоймайды. Бір кезде сырттан машина дөр өткендей болды. Екеуі де демдерін ішіне тартып, тына қалды. Дүріл бұрғысынан да күшейіп, ышқынып басылды да есігінің сарт етіп жабылғалы естілді. Біреу келді ғой деймін, деді Салиха басын көтеріп. Сөйтті-ау деймін. Аузынды жиғанша болған жоқ, терезенің тықылдағаны естілді. Көке, жатып қалғансыңдар ма? О, даусынан айналдым. Сенің саңқ еткен есіркеп жанау мынау. Салиха әже құстай ұшып барып, есікті ашты да баласының мойнынан құшақтай кетіп, шан-шан бетімен алма-кезек сүйе берді. Күнім-ау, түнделетіп қайдан жүрсің? Жешінші, шаршап келген шығарсың. Азып кеткенсің ғой жарығым-ау. Дені сау ма әйтеуір? Сау апа, аздап шаршағандық шығар. Іштен кебісін сүйретіп әкесі шықты. 7 түнде жау қуды ма, не боп қалды? Жай, бағана сіз мылтықты алуды ұмытып кетіпсіз. Соны әкеп берейін деп, оқ-дәрісін ап қойып ем. Оны қайтпексің? Қаймалымды қасқыр шауып жатыр. Айтпасаңыз үйде тұрар. Атпасаңыз үйде тұрар. Қос ауыз қазір әкелейін. Есіркеп сыртқа шығып кетті де кабинадан мылтықты алып қайта келді. Міне су жана. Мақта тығып қойсаңыз, ұңғысының үшін тот баспайды. Есіркеп қос ауызды төрге апарып іліп қойды. Ал мен қайтайын енді. Азанда ерте тұрып, Байырқұмға жүремін. Құлыным-ау, тым болмаса бір күн жатып кетсенші. Тірлік деген бітеді дейсің бе? Әдіре қалғыр. Болмайды апа. Үкіметтің жұмысы ғой, ұят болады. Міне үстеді бұлар. Бүйтіп келгенше келмей-ақ қойсаңдар еді. Не тойған емес, не қойған емес. Барғана бір кемпір қауын әкеп қойып ем, соны өз қолмен жарып жеп кетші. Одан да ала кетейін апа. Мен арысқа жеткенше таң сыз беріп те қалар.
тағы келемін ғой. Бүрсігүні осы колхозға жәрдемшілер әкелемін. Сонда бір күн жатып, пәйкел аралап, ағалаған қауынымды өзім алып жеймін. Нұраш-тұраш, аппақтар ұйықтап жатыр екен ғой. Ояна қалмайды ау бұзықтар. Есіркеп, монтиып ұйықтап жатқан үшеуінің бетінен кезек-кезек сүйді. Ойбай жаман, деді ішінен Шөмішбай. Саған бауыр не керек екен десінші. Есіркеп соңынан әке-шешесін тізілдеп, кемпір қауынды қолтықтап сыртқа шықты. Сабырлы қалпынан тая қоймаған Шөмішбай галошын сүйретіп, босағаны сон аттады. Есіркеп машинасына от алдырып болған соң, қуатты бүрсігүні келгенімде ала келем, деді екеуіне бірден қарап. Мүмкін Зеркүлде бірге келіп, 2-3 күн жатып кетер. Не қыл дейді, қуат жанды ма? Деді екеуі де қосарланып. Иә. Кабинаның есігі сарт жабылып, машина орнынан қозғала берді. Мынау жынды ема? Не деп кетті ол құлыным ау? Күн ыстыққа шықпаңдар, күн ыстықта. Кешкі салқынмен шығындар деп айғайлады Салиха. Мақұл апа, мақұл. Екеуі қақпа аузында машинаның қызыл жарығы көрінбей кеткенше қарап тұрды. Күнім-ау, әшейін. Бір кесе айранда ішпеді ау. Сен шал бүлдіріп келгенсің ғой, баланы түн ішінде әбігерге салып. Ертемен сонау Байырғұмға жүреді екен тағы. Құдай, өзін жар бола көр. Әйтеуір, жол жөнекей бірдеңеге ұрынып қалмаса жарар еді. Өшірін үнді, деді. Үйге қарай қозғалады. Жақсы сөз жарым ырысы. Салқындап, қайдағыны айтып тұрғанын қарашы. Одан да ана бесікті дайындап қой. Келіп қалған кезде шалам бүлінбексің бе тағы? Иә, сөйтейін. Сәлден соң таң да атады. Бүгінгі ұйқы бәрібір ұйқы болмас. Сол түнде екеуі де ұйқысыз өткізді. Оқыған әңгіме сізге ұнап жатса, лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыз. Менің арнама тіркеліп қойыңыз.